Хабар 24 арнасының тілшілер әзірлеген жаңалықтар легімен таныс болыңыздар. Студияда Мөлдір Доспаева. Армысыздар. Келер жылы Орталық Азия мемлекеттері басшыларының алқалы жиыны Өзбекстанда өтеді. Бұл туралы бүгін Астанадағы мемлекет басшыларының кездесуінде айтылды. Оған елбасы Нұрсұлтан Назарбаев, Қырғыз Республикасының президенті Сооронбай Жээнбеков, Тәжікстан президенті Эмомали Рахмон, Өзбекстан Республикасының президенті Шавкат Мирзиёев және Түркменстан мәжіліс төрайымы Акджа Нурбердыева ханым қатысты. Ал басқосу соңында қазақ көшбасшысы журналистерге баспасөз конференциясын өткізіп, Шуақты Наурыз мерекесіне орай Орталық Азия президенттерінің бірлескен мәлімдемесін тілге тиек етті. Орталық Азия елдері мемлекет басшылары түрлі саммиттер мен жиындарда тұрақты түрде кездесіп тұрады. Бірақ нақты аймақтағы мәселелер талқыланатын мұндай жиын күнде бола бермейді. Сондықтан бұл кездесу тек отандық қана емес, шетелдік ақпарат құралдарының да басты назарында. Журналистер президенттердің әрбір сөзіне құлақ түрсе, телеоператорлар әрбір сәтті қалт жібермей түсіріп әлек. Тығыр жұмыс кестесіне қарамастан президенттердің ағордаға арнайы келгеніне қарап бұл жиынның салмағын аңғаруға болады. Орталық Азия көшбасшылары соңғы рет осыдан 9 жыл бұрын кездескен болатын. Міне бүгін араға жылдар салып, шығыс халқына ортақ әз Наурыз қарсанда қазақ жерінде бас қосты. Елбасы әріптестерін құшақ жая қарсы алып, алдымен қырғыз басшысымен екеуара кездесті. Қош келдіңіздер Қазақстанға. Шын жүрегімізбен қабылдап жатырмыз. Болып жатқан жұмыстардың барлығын қарап отырмыз. Екеуміз кездескеннен кейінгі келісілген мәселелердің барлығы шешіліп жатыр. Шетінен дорожная картамыз бар. Одан ары сауда саттық жақсы болып жатыр. Соның әлде де құдай бұйырса болашақта барлығы дұрыс болады деп есептейміз. Біріншіден борбордық өлкелердің басшылары. Орталық Азия мемлекеттерінің басшыларын шақырып, Астанада ізгі ілтипатпен қабылдап жатқаныңыз үшін ризашылығымды білдіремін. Өзіңіз айтқандай, біздің елдеріміздің мақсаты ортақ, мүддесі бір. Капитал, инвестиция, еңбек жұмысшылары секілді мәселелер бүгінде бірлесе атқарған жұмыстардың арқасында шешімін тауып жатыр. Бауырлас тағы бір ел Өзбекстан. Соңғы жылдары өзбек ағайындылармен арадағы алыс-беріс артты. Былтыр сауда айналымы 2 миллиард долларға жетті. Бұған шекарадағы кедергілер жойылып, теміржол тасымалының ұлғаюы ықпал еткен. Бірақ жеткен жетістікке тоқмейілсімей, сауда саттықты 5 миллиард долларға арттырып, арада дорба емес, жорға жүретіндей деңгейге жеткізу міндеті тұр. Екі елдің қалауы осы. Я искренне вас приветствую в Казахстане с вашим приходом. Всего прошло год, несколько раз мы встречались, и все, что мы говорили, все осуществляется, работает, самое главное. За этот год вы провели просто огромную работу, наладили отношения с соседями, решили десятки лет нерешенные вопросы, границы, взаимного сообщения, взаимной торговли. И вообще все настроение вот изменилось. Ман, я на Барматте, Сыздыкурганам, нам. Мен Орталық Азия мемлекеттері басшыларының кездесуін өткізуге қолдау көрсеткеніңіз үшін алғысымды айтам. Ел тәуелсіздігінің алғашқы күндерінен бастап, сіз интеграция туралы жиі айтып келесіз. Біздің мемлекеттер бірігіп тәжірибемен алмасу керегін айтып, экономикалық, гуманитарлық қарым-қатынасты дамыту қажеттігінде күн тәртібіне қойып жүрсіз. Соңғы бір жарым жылда жеткен жетістіктердің бәрі сіздің арқаңыз. Орталық Азия елдерімен әріптестікті жандандыруға ықпал еткен бұл жиынды өткізу туралы бастама Өзбекстан президентіне тиесілі. Шавкат Мирзиёевтің бұл ұсынысын қазақ көшбасшысы құптап отыр. Себебі жалғыздың үні шықпас, ал келісіп пішкен тон келте болмайды. Осыған мән берген Нұрсұлтан Назарбаев әріптестерінің өлшеусіз еңбегін тілге тиек етті. Активизировались контакты между главами государств. Практически за один год с марта прошлого года все президенты региона провели встреча друг с другом. Я особо хочу подчеркнуть огромную работу по отношению с соседями проделал Узбекистан. Шавкат Мирзиёев за короткий период разморозил многие накопившиеся проблемы последних 20 лет. Так, не могу не отметить и вклад нового президента Кыргызстана Сооронбая Шарапиевича Жээнбекова, который с приходом активизировал контакты с ближайшими соседями для решения застарелых вопросов и проблем. Также положительно оцениваю намерение президента Таджикистана Эмомали Шариповича Рахмона провести в июне текущего года в Душанбе международную конференцию высокого уровня по международным десятилетию действий «Вода для устойчивого развития». Я думаю, что мы все
поддержим. В этом году исполняется 25 лет Международному фонду спасения Арала. В данном контексте мы приветствуем план президента Туркменистана Гурбангулы Маликулевича Бердымухамеда по проведению в августе текущего года юбилейного саммита глав государств, учредителей фонда Арала. Орталық Азияда өткір тұрған су мәселесте шешімін тапты. Әмудария мен Сырдария өзендерін аймақтағы мемлекеттер бірлесіп пайдаланатын болады. Сондай-ақ шекарадағы түйткілдерде онынан шешілді. Между Узбекистаном и Таджикистаном десятками лет не решались очень серьезные вопросы. И с Кыргызстаном тоже. На границе были столкновения, погибали молодые люди. И сейчас вот видите, из-за доброй воли все эти вопросы решены. Границы, например, помните, заминированы были границы между Таджикистаном и Узбекистаном, разобрана была железная дорога, разобраны были автомобильные переходы. Все это восстановилось. Казахстан наконец-то полностью завершил договор о демаркации наших границ. Делимитация была. Вот демаркация с Узбекистаном и точка стыка называется есть. Например, точка стыка есть у нас между Туркменистаном, Узбекистаном, Казахстаном. Все подписано, никаких нерешенных вопросов границ не осталось. Өңірді алаңдататын тағы бір мәселе терроризм мен экстремизмнен төнетін қауіп. Бұл ретте Ауғанстандағы ахуал алаңдатпай қоймайды. Сақтансан, сақ боларсын. Осы тұста елбасы қырағылық таныту қажеттілігін айтты. Сейчас в Афганистане происходит событие, нас это очень беспокоит. Если спецслужбы наших государств будут тесно сотрудничать, мы будем знать все о террористах, этих наркотрафики, о исламистах религиозных и так далее, и так далее. То есть терроризм, религиозный экстремизм, незаконная торговля оружием, организованная преступность – все можно пресечь. Мы тоже знаем, что после войны в Сирии с ИГИЛом, после их поражения, теперь они спящие организации создают, а там участвовали в войне граждане всех наших стран. Они теперь возвращаются, и нам надо быть очень в этом деле бдительными. Бүгінде Орталық Азия өңірі дамып келеді. Біріккен ұлттар ұйымының мәліметінше, соңғы 10 жылда аймақтағы мемлекеттердің жалпы ішкі өнім көлемі 6%-дан асқан. Әлемде бұл көрсеткіш осының жартысына да жетпеді. Ал осы жылдар ішінде сауда айналымы 1,16 миллиард доллардан 3 миллиард долларға дейін артқан. Демек, екі есе өсім байқалады. Бұған Қазақстанның да қосқан үлесі зор. Еліміздің былтыр Орталық Азия елдеріне шығарған экспорттық өнімінің көлемі 35%-ды құрайды. Елбасы осыған мән бере отырып, әлі де түйіні тарқамаған түйткілдер барын жасырмады. Мы, Казахстан, откуда-то завозим какие-то товары, которые вот у них есть. Они и завозят, допустим, вот металл для того, чтобы строить ту же ГРЭС в Таджикистане. Вон у нас Карагандинский металлургический комбинат производит сколько угодно той же арматуры, а они это возят в Европу. Мы когда сопоставили, посмотрели, столько можно. Даже овощи и фрукты уже сейчас вовсю созрели эти овощи и фрукты, даже гранаты в Узбекистане, Таджикистане. А мы все равно клубнику возим из Израиля, видите ли. Это непростой вопрос. Нам переломить чиновников, которые сели на этой торговле, и им выгодно возить оттуда известными своими друзьями там общаться и что-то получать, чем вот рядом получать. Это большой вопрос, мы об этом говорили. Мемлекет басшыларының кездесуі 2 сағатқа жуықтады. Тараптар индустрияландыру, цифрландыру және инновацияны дамыту мәселелерін жан-жақты талқылап, мәдени-гуманитарлық әріптестікті жандандыру керектігінде сөз етті. Жиын соңында мемлекет басшылары премьер-министрлердің бірінші орынбасарлар деңгейінде 5 шақты жұмыс комиссиясын құруға уағдаласты. Ал әз наурыз қарсаңында осындай келелі басқосу өткізу енді дәстүрге айналмақ. Келер жылы алқалы жиын Өзбекстанда өтеді. Назерке Абдрахманқызы, Ержан Қанапияұлы, Хабар 24, Астанадан. Нұрсұлтан Назарбаев Түркменстан мәжілісі комитетінің төрағасы Сердар Бермұхамедовпен кездесті. Елбасы шетелдік мейман арқылы Түркменстан президентіне сәлемін жолдап, жұмысына жеміс тіледі. Сондай-ақ мемлекет басшысы екі ел арасындағы екі жақты диалогтың нығайып, дамуы маңызды екенін атап өтті. Кездесу барысында Қазақстан президентіне Гурбангулы Бердімұхамедовтің жеке жолдауы табысталды.
Астанада еліміздегі Өзбекстан Республикасы жылының ресми түрде ашылуына арналған гала-концерт өтті. Салтанатты кешке мемлекет башысы Нұрсұлтан Назарбаев пен Өзбекстан президенті Шавкат Мирзиёев және Орталық Азия елдерінің жетекшілері қатысты. Жиында сөз алған Нұрсұлтан Назарбаев бүгінгі таңда қазақ-өзбек байланысының одан әрі нығая түскенін айтты. Сонымен қатар елбасы ресми Астана мен Ташкенттің қазір болып жатқан көптеген халықаралық жағдайларға деген көзқарасының екен жеткізді. Сондай-ақ, Нұрсұлтан Назарбаев екі ел арасындағы достық байланыстың дамуына зор үлес қосқан үшін Шавкат Мирзиёевті бірінші дәрежелі достық орденімен марапаттады. Дорогие друзья, год ультремен. Орденом достоинства первой степени награждается президент Республики Узбекистан Мирзиёев Шавкат Мирамонович. Қымбатты қонақтар, достар, Қазақстандағы Өзбекстан жылының салтанатты түрде ашылу рәсіміне баршаларыңыз хош келдіңіздер. Астана опера театрының осындай тамаша залында өтіп жатқан бүгінгі шараның ерекше мәні бар екенін атап айтқым келеді. Біріншіден, бұған бауырлас Өзбекстан президенті Шавкат Мирамонович Мирзиёев қатынасып отыр. Оның екі ел арасындағы шынайы серіктестік пен одақтастық қарым-қатынасын нығайтуға қосқан үлесі өте зор. Бір жарым жылдық президенттік қызметтің арқасында барлық көшелерімен тіл табысып, бәрімізді достастырып, бүгінгі бес елдің басшыларының Астанаға келуіне өте үлкен үлес қосты. Екіншіден, біз бәрімізге ортақ қасиетті Наурыз мейрамы қарсаңында кездесіп отырмыз. Мен келе жатқан шуақты мерекемен баршаларыңызды шын жүректен құттықтаймын. Өзбекстан мен Қазақстанның халқын құттықтаймын. Жизни бывает очень много. У человека счастье. Өмірде өте бақытты адамдар болады. Мен қазір өзімді сондай адамдардың қатарына жатқыза аламын. Себебі сіз сияқты ұлы адамның қолынан марапат алу мені бақытқа бөледі. Екі елдің достық қарым-қатынасының беки түсуіне сіздің қосқан үлесіңіз ұшан теңіз. Салтанатты кеш мерекелік концерт күл асты. Орталық Азия елдерінің көшбасшылары бауырлас өзбек халқының өнерін тамашылады. Сахна төрінде алдымен хореографиялық қойылым көрсетілді. Кейін көрермен назарына Абай Құнанбаев пен Әлішер Науаи өлеңдерінің негізінде жасалған достық қазына маржан атты поэтикалық қойылым ұсынылды. Сондай-ақ өзбекстандық өнерпаздардың орындауында қазақтың ұлттық ән жырларынан шашу шашылды. Айта кетейік, Қазақстандағы Өзбекстан жылы аясында елімізде алдағы уақытта 200-дей мәдени шара ұйымдастырылады. Нұрсұлтан Назарбаев бастаған төрт елдің президенті Қазақстандағы Өзбекстан жылының ашылу рәсімі аясында ауқымды көрмені де тамашылады. Осылайша алашапанды ағайын елорда төріне 300-ге тарта көрнекі құрал әкеліп мәдени құндылықтарын паш етті. Атап айтқанда қыштан жасалған құмыралар, ағаш бұйымдарды, ұлттық киім үлгілері көрсетілді. Оңтүстік көршіміз көрмеге үздік кілем үлгілерін де ала келген. Мемлекет басшысы әр бұйымды қызыға тамашылап, өзбек халқының қолөнер туындыларын жоғары бағалады. Өзбекстан өз өнімдерін Қазақстанның теңіз қақпасы арқылы Еуропа нарығына шығаруды көздеп отыр. Қазіргі таңда Қарақалпақстан мен Ақтау арасында келіссөздер жүргізіліп жатыр. Жалпы көрші елмен арадағы байланысты одан әрі нығайту мақсатында ортақ жол картасы жасалған. Онда әр өңір өз ерекшеліктеріне қарай бөлінеді. Яғни оңтүстік облыстар мен Ташкент, Алматы мен Әндіжан, батыс өңірлері Нүкіс пен экономикалық байланыс орнатады. Бұл екі ел басшыларының тауар айналымын 5 миллиард ақш долларына жеткізу жөніндегі тапсырмасын орындауға мүмкіндік береді, дейді мамандар.
Төскейде малы төсекте басы қосылған бауырлас елдер арасындағы экономикалық байланыс артып келеді. Бір ғана өткен жылы тауар айналымы 2 миллиард ақш долларынан асып жығылған. Және барлық саладағы көрсеткіш 30%-дан жоғары. Бұл алдағы жылдар еселеп артпақ. Өткені биылғы жылы Қазақстандағы Өзбекстан жылы аясында аймақаралық ынтымақтастық форумы ұйымдастырылмақшы. Бұл бизнестің дамуына негіз болмақ. Форум стратегиялық әріптес елдердің экспорт пен импорттық әлеуетін арттыруға негіз болмақ. Өйткені оған біздің 16 облыс пен көрші мемлекеттің 14 өңір әкімшілігі және қалталы азаматтар қатысады деп жоспарланып отыр. Онда әр өңірдің инвестициялық мүмкіндіктері мен еркін экономикалық аймақтары таныстырылмақ. Соның негізінде химия және мұнай, фармацевтика мен мақта кластері және бидайды терең өңдеу салалары дамып, бірлескен кәсіпорындар құрылады деген болжам бар. Экономическое и культурное сотрудничество. Экономикалық және мәдени байланыс орнатуға ерекше көңіл бөлініп отыр. Оның ішінде әсіресе біздің Қарақалпақстан Республикасы мен Ақтөбе облысы байланыс орнатпақ. Сонымен бірге Ақтау мен Қызылорда облыстарымен байланысты бекемдеу көзделіп отыр. Тәуелсіздік жылдары екі ел арасында бұрын-соңды болмаған жаңа жобалар жүзеге асты. Қазақстанның логистикасы көршілердің Еуропа мен батыс нарығына шығуына жол ашты. Екі ел арасындағы шекара шегенделгенмен барыс-келіс төмендемек, қайта қарқын алды. Бір жылдың ішінде ұлт көшбасшылары екі рет кездесіп, экономикалық һәм рухани байланысты жандандыруға қатысты ортақ саяси шешімдер қабылдады. Соның нәтижесінде 1-2 миллиард ақш долларына жуық келісім шарттар түзілді. Қазір соны жүзеге асыру бойынша жұмыстар жүргізіліп жатыр. Территория свободной экономических зон Узбекистана создаются. Өзбекстанның еркін экономикалық аймақтарында шетелдік инвесторлар үшін жеңілдіктер мен артықшылықтар беріледі. Қазірдің өзінде Өзбекстанда қазақ кәсіпкерлерінің қаржыландыруымен 206 кәсіпорын сол жеңілдіктерді пайдаланып жұмыс істеп жатыр. Сонымен бірге инвесторларға кедендік салықтық жеңілдіктер мен жер, тағы басқа мәселелерде түрлі көмектер көрсетіледі. Ұлы Жібек жол бойындағы бауырлас елдер осылайша өздерінің ғана емес, Орта Азиядағы өзге елдердің де дамуына арқау болып отыр. Тарихи тамырлас елдерде туризм саласы да дамып келеді. Қос мемлекетте бұл бағытқа ерекше көңіл бөлінеді. Өзбекстанның Қазақстандағы жыл деп белгіленуі екі ел арасындағы бауырмалдық байланыстың одан әрі нығаюына сеп болады дейді өнер майталмандары. Мәдениет. Екі халықты бірлестіретін нәрсе бұл мәдениет, күй, ән мен би және әдебиет. Біз Әлішер Науаиды қандай жақсы көрсек, Абай Құнанбайұлында дәл сондай жақсы көреміз. Бұл екі ұлы ғұлама өз шығармаларымен екі елді бір-біріне жақындастырады. Жылдар мен ғасырлар бойы қалыптасқан екі ел арасындағы достық қарым-қатынастан құл өтпесе екен деген тілегім бар. Өзбекстандықтар жыл бойы қазақ жерінде әртүрлі саланы қамтитын 78 түрлі шара ұйымдастыруды көздеп отыр. Сол аралықта бірқатар өнер ұжымдарының концерттері, театрлық қойылымдар қойылмақ. Қазақстанның төрт бірдей ірі қаласында өзбек киносының күндері ұйымдастырылмақ. Ең бастысы аймақаралық ынтымақтастық форум дейді мамандар. Қанат Жүнісбеков, Зафар Халилов, Өзбекстан, Хабар 24. Өзгеде жаңалықтар. Оңтүстік Қазақстан облысы Сарағаш ауданында зәбір көрген 7 жастағы оқушы жақындармен Астанаға жеткізілді. Еліміздің бала құқықтары жөніндегі өкілі Зағипа Балиева Шымкентке арнайы барып, келеңсіз оқиғаға душар болған жеткіншекті өзімен бірге елордаға алып келгенін мәлімдеді. Естеріңізге сала кетейік, оңтүстік Қазақстандағы жағдайдан кейін өңірдегі жауапты шенеуніктердің біразы қызметінен босатылып, кейбірі қатаң сөгіспен құтылды. Облыс әкімі Жансейіт Түймебаев өз орынбасары Ұласбек Сәдібековке қатаң ескерту беріп, аймақтың білім саласына жауапты Исатай Сағындықов пен Сарағаш ауданының әкімі Қайрат Әбдуәлиевке де сөгіс берді. Ал Сарағаш аудандық жергілікті полиция қызметінің басшысы Бердалы Оразғалиев пен Абай аудандық жергілікті полиция бөлімшесінің басшысы Әсет Ибрагимов және ювеналды полиция бөлімшесінің нөмірі 73 және 74 мектептерге жауапты полиция инспекторы Қалдыбай Сариев қызметтерінен босатылды. Қазақстанның бала құқықтары жөніндегі өкілі парламент мәжілісінің депутаты Зағипа Балиева аталған іске қатысты тілшілерге қысқа ғана жауап берді. Біз бұл мәселеге қатысты бірнеше маманды шақырамыз. Білім министрлігі мен ішкі істер министрлігінің де өкілдері келеді. Олар барлық сұрақтарға толық жауап беруі тиіс. Бүгін мен бір сағат қана ұйықтадым. Сондықтан демалып алып, ертең арнайы баспасөз мәслихатын ұйымдастырамыз. Әзірге келіскен жаңалықтар легі осымен тәмам. Келесі эфирде жүздескенше.